Ardақты мұсылман бауырлар, кешегі күні Алматыда болған жер сілкінісі тағы да елді дүрліктіріп, жүректерінде үрей туғызды. Болашағымыз қандай болмақ, осындай сұрақ елді мазалауда. Халқымыздың назарына Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың, премьер-министр Олжас Абайұлы Бектеновтің, парламент мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошановтың, Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының назарына ұсынамыз. Мен академик Аманбек Ахайұлы ғалым маман ретінде айтайын дегенім, Қазақстанда осындай зілзаланың табиғи техногендік апатты жағдайлардың алдын алу, тағы басқа зардаптарын азайту технологиясы бар. Қазіргі күнде бұл жаңа технология міндетті жұмысын абыроймен атқарып жатыр. Бұдан да күрделі мәселелерді Ясин технологиясы шеше алады. Түркістан облысының жерінде ашық аспан астында киелі ғибадатхана тірі уақыт керуені машина времени бар. Ол қазір тауында тұр. Осы ғибадатхана рухани қызметін атқарып тұрған кезде ұлы далада сақтар, түркілер мәдениеті Шыңғыс хан дәуірінде де 5000 жылдай қазақ бабаларымыз бүкіл әлемге үстемдігін жүргізді. Ислам діні келгеннен кейін ғибадатхананың қадір қасиетін жыннан, сиқырдан деп қаралап, киелі ғибадатхананың сырын білетін адамдарды өлтіріп, сондықтан кейінгі 4 жылда киелі ғибадатхананың өзі де тылсым күші де ұмытылып, ұлы даланың берекесі мен ынтымағы қашты. Елдің есінде тек қана аңыз болып қалғаны адамзатты апаттан құтқарушы діндегі Нұхтың кемесі. Алла 18 мың ғаламды адам үшін жаратты. Жаратушы жаратқан жаратылыс үндестік пен үйлестік заңдарынан тұрады. Жаратылыс тіршілік жер планетасындағы өмірмен ғана шектелмейді. Мысалы, әр түрлі галактикаларда да адамның пайдасы үшін, оның санасын, білімін көбейту үшін, ал бәрін басқаруға адамды халифа етті. Галактикалардың адам үшін пайдасы болмаса, оларды Алла жаратпас еді. Ал галактикаларды зерттеу үшін қажетті әмбебап құрал аспапты Қазығұрт тауындағы тірі уақыт керуені машина времени қайта қалпына келтіргенімізде 3 жыл ішінде біз қанша ғылыми жаңалықтар ашып үлгердік. Галактикалық әлем кеңістіктерін шарлауға қазақ ғалымдарын галактика аралық саяхат зерттеулерге шақырамыз. Бүкіл әлемде дағдарыста жүрген 8 миллиардтан астам адамдарға жердің табиғи ресурстары жетпейді. Жер планетасында 1 миллиард адам қалу керек деген концепция саясат бар. Алла жерде 50 миллиард адам болса да асырай алатын мүмкіндіктер бар Алланың. Болашаққа көз салсақ, 30-40 жылда басқа планеталарды, галактикаларды меңгеру қажеттілігі бүгіннен бастап туындады. Осы мәселені түбегейлі шешуге қазақ елінде дайын мүмкіндіктер бар. Ең алдымен пирамидаларды қазақтың басындағы қалпына келтіру арқылы жаңа Қазақстанның жарқын болашағын айқын жол ашамыз. Демек, бұл айқын жол Алланың көрсеткен ғылым жолы. Бүгінгі видео үндеудің басты тақырыбы кеше күні елді дүрліктірген, жүректерінде үрей туғызған, Алматыда болған жер сілкінісі сияқты апаттардың зардабын азайтып, мүлдем болдырмау жолын қысқаша айтып жеткізейін. Сондықтан 2-3 минут уақыттарыңызды бөліп, бүкіл зейін ықыласыңызбен осы видеоны соңына дейін көріңіздер. Қай жердің адамдары күйзелісте жүрсе, стрессте жүрсе Алла біледі. Сол жердің аймағындағы қара теріс күштердің жиналғандарынан сол аймақтағы қоғамның берекесі шашырап, суицид көбейеді. Бұл Алланың ескерту белгілерінің бірі. Екінші белгісі адамдардың жүрегінде қорқыныш пен үрей ұялайды. Ескертудің үшінші кезеңінде азғын елдің адамдарын зілзаламен жазалаймыз. Өзіміз осылай көрсетеміз деп Құранда анық жазылған. Және Құранда Аллаға бетін бұрған елді қиындықтардан, келеңсіз жайттерден жақсылыққа бұру жолдары көрсетілген. Мұны
жасаудын ғылыми әдістемесін мен академик Амандай Ахаев Шымкент қаласындағы академик Ахаевтың Ясин технологиясы және қазақстан ғылыми зерттеу институты және Елдәуіт атындағы Асамбара қайырымды қоғамдық қоры ұсынады. Кешегі күні Алматыда елді дүрліктірген жүректеріне үрей туғызған 5 балдық зілзаланың күшін алдын ала азайту технологиясы жүзеге асыру күнделікті зікірмен атқарылады. Осыны зікірде отырып атқаратын еріктілер саны кем дегенде 40-50 адам болуы қажет. Зікір айтушылар саны 20 адамға жетпеген кезде Алматыда кешегі күні және оның алдындағы 6 балдық зілзала болды. Осы өмірлік маңызы бар мәселені қолдау таппай, біздің институттың ғана қоғамдық бастама деңгейінде қалып тұр. Бірақ соған қарамастан иманды еріктілер 5 жыл бойы зікірде отыр. Біз ұсынған нақты технологиямен зілзаланың күш қуатын алдын ала зікірмен азайтуға болады. Бұл технологиямен біздер алдын ала 2-3 балдық жер тербелістерін жиі жасаудың нәтижесінде шығын зардаптары Алматыда жоқ болды. Ұмытпайық, нәтижелерін Алматыда алмаған болады анық. Күнде таңғы сағат 6-дан онлайнда қор еріктілері жамағат болып, 40 рет аятыл күрсі дұғасын үлкен сандар ладуни ілімінің жүйесінде зікір айтады, сауаптарын 8 миллиардтан астам тірі адамзатқа Балхул Махфуздағы елдің тағдыр кітабының сол жақ бетіне жазылған нәпсі күнәлар салмағын азайту, осылайша қоғамда етек алған суицид санын еселеп азаюын да қамтиды. Балхул Махфуздағы тағдырға оң жақ бетіне жазылған сауаптардың саны мен салмағы басым болуы зікір бағыштаумен орындалады. Бүкіл адамзатты рухани жаңғыруға жаңаша өмір жолын қанаттандыратын аятыл күрсінің қасиет сипатын зікірмен салып алып садақа етіп Қазақстан халқына таратамыз. Осылайша Құранның Бахара сүресінің 261-ші аятында Алланың жолын берген садақаларды жеті есе көбейтіп өздеріне қайтарамыз. Тілектерін де білеміз. Алланың берген уәдесіне сай біздің Асамұра қайырымды қорының еріктілері күнде ондаған триллион жылдық сауаптардың 6 түрін жинап алып, оларды мұқтаж жандарға таратады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды, мырзалар, сіздер сеніп қолға алсаңыздар, киелі қазақтың рухани қуаты Қазақстанды дұрландырады. Әр қазақты Алланан тікелей байланыстырады. Сіздер де жаратушы иеміздің назарында боласыздар. Осымен халқымызға арнаған үндеуімді аяқтаймын. Академик Амандай Ахайұлы, Шымкент қаласы, 6 наурыз 2024 жыл.